Қазақстандық Астана Мотор Спортс командасының экипажы Silkway Rally 2017 ралли рейдінің екінші кезеңінде жүк көліктер арасынан үшінші орынды еленді. Эрспорттың жазуынша жібек жолы раллиіне бұл Қазақстан атынан тек Артур Ардавичустың экипажы ғана қатысты. Отандастарымыз Ивеко жүк көлігімен бағын сынауда. Жарыстың екінші кезеңі Чебоксары мен Уфаның арасында ұйымдастырылыпты. Ивеко көлігінің қазақстандық пилоты Артур Ардавичус бұл сынның оңайға соқпағанын айтып, жарыс барынша тартысты өткенін жеткізді. Бүгінгі жұмысымыз шынымен де драйвқа толы болды. Көліктер бірін-бірі қағып шабуыл жасады. Бір-бірін алға өткізіп, аңдып, қарсыластарының қателіктерін пайдаланып қалуға тырысты. Ардавичус журналистерге берген сұхбатында осылай дейді. Жібек жолы жарысының екінші күнінде Рено мінген голландық Мартин Ван ден Бринк жүк көліктерінің көшін бастады. Silkway Rally 2017-7 шілдеде Мәскеуде басталған еді. Жарыс маршруты Ресей, Қазақстан мен Қытай аумағын басып өтеді. Барселонаның жұлдызы Лионель Месси енді аптасына 1 миллион фунт стерлингтен астам ақша табады деп хабарлайды Sunday Times. Месси осылайша әлемдегі ең табыскер шабуылшы атанып отыр. Форвардпен жаңа келісім шартқа отырған клуб оған осындай ақша төлеуге дайын екендігін білдіріпті. Дереккөзден мәлім болғандай, аргентиналықтың жалақысы бұған дейін жылына шамамен 25 миллион фунт болатын. Соңғы 4 жылда Барселона бонустарын есептемегенде Мессиге шамамен 220 миллион фунт төленген екен. Аргентиналық жұлдыз жалақысы аптасына миллион фунттан асатын әлемдегі ең алғашқы футболшы атанды. Мессидің Барселонамен келісім шарты 5-ші шілдеде ұзартылған еді. Месси Барселона құрамында 4 жылдан бері ойнап келеді. Осы командамен ол алтын допты 4 рет жеңіп алды. Обыр ауруына шалдыққан әріптесін қолдап жігіттік танытқан испандық атлетиктің ойыншылары шаштарын тықырлап қиғызып тастады. Айта кетелік, испандық атлетик клубының орталық қорғаушысы билбаолық Ерай Альварес қатерлі ісікке шалдыққан болатын. Өзінің аты жаман сырқатқа тап болғанын футболшы былтыр желтоқсан айында білген екен. Спортшы дереу ауруханаға жатқызылып операция жасалды. Сәтін салып дәрігерлердің емі шипалы болды. Бабына қайта келген футболшы көп ұзамай 2017 жылдың ақпан айында алаңға шықты. Бірақ оның аурудан құлан таза айықпаған анықталды. Қазір Ерайдың денсаулығы үшін күллі Испания алаң көңіл болып жүр. Плакатқа жігерлі сөздер жазған атлетиктің жанкүйерлері футболшыға қолдау көрсетіп дем берсе, ойыншылар тез жазылып кет Ерай деген жазуы бар жейдемен алаңға шықты. Обырмен сырқаттанып жатқан науқастың командалас серіктері оның көңілін аулап, шаштарын тықырлап қиғызып тастады. Ал Ерай өзінің инстаграмдағы парақшасында командалас достары туралы жындылар отбасы деп әзілдепті. Қанша таяқ жесең де, еңсеңді жиып қайта тұруға тырыс. Сені қолдайтын адамдар тұрғанда барыңды бағалай біл. Егер маған тағы бір мүмкіндік берілсе, тағы да сан мәрте айқасқа шығар едім, дейді жас футболшы. Клубтағы спорттық дәрігерлердің сөзінше, соңғы кездері Ерайдың жағдайы біртіндеп түзеліп келеді. Ал атлетик өкілдері футболшы ауруынан айығып алдағы қыркүйек айында алаңға қайта оралады деп сенеді. Әйгілі Тур де Франс жарысының 7-ші кезеңінде германиялық велошабандоз Марсель Киттель жеңіске жетті. Бір қызығы, спортшы өзінің жеңіп шыққанын білмеген екен. Мәре сызығына жақындағанда оны норвегиялық Эдвард Буасен Хаген қуып жетіп қатар өтіпті. Жарыстан кейін берген сұхбатында Киттель кімнің жеңіске жеткенін білмейтінін мойындады. Тек ол ғана емес, Хаген де кімнің бірінші келгенін білмесе керек. Ол спортшы да жарысты 5 сағат 3 минут 18 секунд нәтижесімен аяқтаған. Осыдан кейін төрешілер фотофиништі қарауға аттанып, бірнеше минуттан кейін Киттельді жеңімпаз деп жариялады. Ол өз қарсыласынан 6 миллиметрге алға озыпты. Мен шынымен де кімнің жеңгенін білмей қалдым. Мәреге жақындағанда өзіме өзім енді аз қалды деп дем берумен болдым. Намысымды жібермей барымды салдым. Жеңіске жеткенімнің өзі мақтан етіп айтуға тұрарлық деп ойлаймын, дейді ол жарыстан кейін берген сұхбатында. Бұл сәт Тур де Франстың ресми каналында да жарияланыпты. Талас тартысқа толы осы сәттің видеосы да кейін жария болды. Осайша Марсель Киттель ең жүйрік спринтер атанып, жасыл жейде киді.